Сүрөткө мукуят караңыз да, кайсысы әйел адамның қолына көбірек ұқсайтынын анықтаңыз. Анысқасы, сізге өзіңізге деген сенімділік жетіспейді. Адамдарға ашыла беруді ұнатпайсыз. Егер шын беріле сөйлесеңіз, шыдамсыз болып кетесіз. Әрі өзіңізді оған барынша тәуелдетесіз. Әрдайым басқалардың қамын күйттеп жүресіз. Бонусқасы, сіз өте мейірбан, жылы шырайлы жансыз. Барлығы сізді өзгелердің жанын сөнгіш, әдепті жан деп қабылдайды. Ең жақсы тыңдаушысыз. Адамдардың сенімін ақтай аласыз. Нұсқасы, сіздің мәселеңіз, өзіңізді тым жоғары бағалайсыз, әрі эгоистсіз. Алдыңызға үнемі биік мақсаттар қоясыз. Өзгелердің сөзін тыңдай білмейсіз. Осы мәселемен жұмыс істеу керек. Нұсқасы, барлығын кейінге қалдырып, соңғы сәтте тырмысасыз. Айналаңыз аударылып төңкеріліп жатса да, міз бақпайсыз. Еш күш жұмсамастан барлық мәселені орнымен шешуге тырысасыз. Д нұсқасы. Сіз қоғамның белсенді мүшесі емес, жай ғана бақылаушысыз. Алдымен барлығына сырттай бақылау жасап аласыз. Кейде адамдарды жалықтырып та жібересіз. Жоспарыңыз бен жеке жұмыстарыңыз, шаруаларыңыз өте көп. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.